Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер, каналымызға қош келдіңіздер. Әлемде және де Қазақстанда болып жатқан жаңалықтарды алғашқылар қатарында біле отырғыңыз келсе, арнадағы подписация және де бір ғана лайк түймесін баса кетуді ұмытпаңыздар. Лайк түймесін басқан қолдарыңыз дерт көрмесін алайын деше бастадым. Павлодар Астана әуе рейсі қайта іске қосылады. Билет 5000 теңгеге қымбаттайды. Биыл 29 қазаннан бастап Павлодар Астана және де кері бағыттағы әуе рейстері қайта жанданады деп хабарлайды Халық үні. Павлодар әуежайы ақы мәліметінше жолаушыларды Эскарт Айрланс компаниясы тасымалдайды. Сейсенбі, бейсенбі және де сенбі күндері Астанаға тұрақты рейстер ұшады. Билеттер сатылымда. Билет бағасы 5000 теңгеге өсіп 15000 теңге болды деп жазылған хабарламада. Айта кетейік, былтыр аталған компанияның ұшақтары сейсенбі, сәрсенбі, жұма, сенбі және де жексенбі күндері Астанадан Павлодарға және де кері бағытта ұшқан еді. Бірақ рейстер тоқтатылды. Осылайша Павлодардан тек Алматыға ұшу мүмкін болады. Бізді тамашалауды жалғастырыңыздар және де видеороликтен барша хабардар болу үшін видеоролик астындағы подписация және де лайк түймелерін басыңыз. Сау саламатта болыңыз.